Hello, I'm Brian Tracy, and today I want to talk Сәлеметсіз бе, бұл Брайан Трейси. Бүгін мен сіздерге дер кезінде үзіліс жасай алатын болсаңыз, өміріңіздің қалай өзгеретіндігі туралы айтқым келеді. Көбінесе біз тыңдай алмай бірден әрекетке көшіп кететін жағдайлар болып жатады. Яғни алдымен жасаймыз, сосын ойлаймыз. Сондықтан кейде ең жақсысы ештеңе істемеу. Менің айтайын дегенім, бір нәрсеге бірден жауап берудің немесе реакция жасаудың орнына терең тыныс алып, 1 минутқа тоқтап, ойланған дұрыс. Осының өзі сіздің өміріңізді толығымен өзгертіп, оны мәнді етуі мүмкін. Осылайша сіз қателіктерді азырақ жасайсыз, яғни жетістікке тезірек қол жеткізетін боласыз, және түзетулерге уақыт бөлудің қажеті болмайды. Қазіргі заманда күнделікті атқаратын міндеттер мен өзге де жұмыстар өте көп. Алда көптеген кездесулер өткізу керек, көптеген шешімдер қабылдау қажет, және әрі қарай алға жүріп отыру керек. Мұндай жағдайлар бізді қажытады, күйзеліске әкеледі, және осы кезде тоқтап, ойлануға ешқандай уақыт жоқ сияқты көрінеді. Осылайша болып жатқан нәрселерді бақылаудан шығарып алғандай сезімдер туындауы мүмкін. Дегенмен, өзіңіздің ойларыңызда, әрекеттеріңізде және қарым-қатынастарыңызда, басқа да жағдайларыңызда аздаған пауза жасаудың пайдасы зор. Бұл сізге жаңа сервиспен жұмыс процесіне қайтып оралуға, өзіңізді жақсы сезінуге және жағдайды дұрыстап бақылауға алуға көмектеседі. Міне, сізге сәл кідіруге, пауза жасауға және көздеген мақсаттарыңызға бар назарыңызды аударуға көмектесетін 3 кеңес. Мен өзім осы әдістерді пайдаланамын, және бұлардың өзге адамдардың да өмірін өзгертуге көмектескенін байқадым. Сіз жасай алатын бірінші нәрсе, жауап бермес бұрын пауза жасау. 2 құлақ, 1 ауыз деп бекер айтылмаған. Сіз сөйлескеннен гөрі көбірек тыңдауыңыз керек. Сіз біреудің өзіңізді мұқият тыңдап отырғаны қандай екенін, немесе өзі сөйлеу үшін сіздің айтып болғаныңызды ғана күтіп отырған жақсы ажырата алатын боларсыз. Өзіміз сөйлеу үшін кезегімізді тағатсыздана күтіп отырғанда, бізге не айтылып жатқанына мән бермейміз. Олардың бізге нені жеткізгісі келетінін ойымызға сіңірмейміз. Тек қана өз пікірімізді қыстыруға асығамыз. Дегенмен, басқа адамның сөзін тыңдамасаңыз және қабылдамасаңыз, сізге оған жақсы жауап бере алатыныңыз не қайбыл. Бұл түсініспеушіліктерге, келеңсіздіктерге және уақытты босқа өткізуге әкелуі мүмкін. Дұрыс түсінілмеген сөздер, біреудің бірден айтқаны немесе керісінше оның үндемей қалған кездері жағдайды мүлдем өзгертіп жіберуі мүмкін. Келесі жолы біреумен сөйлескенде, басқа адамның айтқанын мұқият тыңдап, қабылдауға тырысыңыз. Оның сөздеріне ой жүгіртіп, айтқанына терең үңіліңіз. Бұл белсенді тыңдау деп аталады. Олар маған мұны неге айтып жатыр? Олар қандай жауап алғысы келеді? Оларға менің реакциям қызық па? Деп ойланыңыз. Рефлексті түрде жауап бере салмай, жауап бермес бұрын пауза жасап, осы сұрақтардың жауаптарын қарастырсаңыз, мағыналы және пайдалы жауапты тұжырымдауға уақыт туындайды. Пауза жасауға қажет екінші жағдай. Бұл маңызды шешім қабылдау сәті. Маңызды шешім қабылдау кезінде біз бәріміз қобалжуға, алаңдауға бейімбіз. Бұл көп жағдайда жалпы жағдайды көруге кедергі жасайды. Дегенмен, кейбір жағдайларда кенеттен айтудың пайдасы болып жатса да, ойластырылмаған эмоционалды шешімдер қабылдайтын болсаңыз, елеулі ештеңеге қол жеткізе алмайтыныңыз айқын. Сондықтан, пауза жасап, ойланып алудың маңызы зор. Сол арқылы сіз импульсивті эмоцияларға емес, ақылға қонымды дұрыс шешім қабылдағаныңызға сенімді боласыз. Маңызды шешім қабылдау қажет болғанда, пауза жасап, мына сұрақтар туралы ойланыңыз. Сіз варианттарды жеткілікті түрде ойластырдыңыз ба? Сіз барлық себеп салдарын ойластырып, қарастырдыңыз ба?
Сізге тәуекелге бару керек пе? Пауза жасауға қажет үшінші жағдай. Бұл шешім қабылданғаннан кейін, немесе сөйлескенден кейін, болған жағдайды ой елегінен өткізу. Маңызды келіссөздерден кейін, немесе маңызды шешім қабылданғаннан кейін, әдетте біздер бір жеңілдеп қаламыз. Шиеленіскен жағдай кетті, әрі қарай алаңсыз өмір сүре беріңіз. Дұрыс па? Жоқ, олай емес. Егерде үзіліс жасап, жағдайларға талдау жасайтын болсақ, сол арқылы біз тез өсіп, тез дами аламыз. Сондықтан шешімдер немесе келіссөздер жасалғаннан кейін, уақыт бөліп оларға талдау жасаудың маңызы зор. Өзіңізден сұраңыз. Сіз не үйрендіңіз? Қандай эмоцияларды бастан өткөрдіңіз? Шешімдерді немесе келіссөздерді сәтті ету үшін келесі жолы не істеуге болады? Маңызды шешімдерді қабылдағаннан кейін немесе келіссөздерді жүргізгеннен кейін осылайша ойлана білу, бұл сіздің тұлға ретіндегі, лидер ретіндегі өсу мүмкіндігіңіз болып табылады. Бұларды өз мақсаттарыңызға қол жеткізу үшін, әрі қарай дамып, өсуіңіз үшін міндетті түрде қолданыңыз. Егер сіз осы қадамдарды жасайтын болсаңыз, және ойлануға көбірек уақыт бөлетін болсаңыз, өміріңіздің жақсы жаққа өзгере бастайтындығына уәде беремін. Егер жеке дамуды оңтайландыруға және мақсаттарыңызға қол жеткізуге көмектесетін нұсқаулық қажет болса, өзім жасаған жеке өсу жоспарын ұсынамын. Бұл сізге пауза жасауға, түрлі мүмкіндіктерді анықтауға және мақсаттарды тиімді түрде бағалауға көмектеседі. Бұл нұсқаулық мақсаттарыңызға тезірек қол жеткізуге көмектесетін сіздің күнделікті күшті құралыңызға айналады. Ал енді менің бүгінгі сұрағым мынадай. Жауаптарыңызды комментарийлерге қалдырыңыз. Маңызды шешім қабылдау үшін сізге пауза жасауға қажет болған сәттер болды ма? Бұл сол шешімді қабылдауға көмектесті ме? Видеоның астына пікір қалдырыңыз. Ол басқаларға да пайдалы болады. Қарағаныңыз үшін рахмет және есте сақтаңыз. Егер өміріңізді өзгерткіңіз келсе, әрекет етіңіз. Және қазір әрекет етіңіз. Егер сізге видео ұнаса және жаңа дағдыларды саналы түрде дамытып үйренгіңіз келсе, біздің Брайан Трейси клубына қосылыңыз. Онда біз мақсаттарға жетуге және арнайы бағдарламалар арқылы үзіліссіз дамуға назар аударамыз. Каналымызға жазылуды, лайк басуды және достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Кездескенше!